Олардың зомби креслоларына қарап, кім екенін елестету қиын болды. Әлде олар үшін зомбимен шайқасу мен үшін күнбағыс жағу сияқты оңай ма? Мүмкін ондаған шақырым айналадағы барлық зомбилерді солар жойған шығар. Көп ұзамай әрқайсысына карта рәсімдеп 3 жаңа карточка сұндым. Айтпақшы, жаңа ғана дүкенге шабуыл болды, бірақ бәрі жақсы. Заттар орнында. Анадан жерге түсіріп кеткен пакеттерді қарап көрсеңіздер болады. Бұл үшеуі әлемдегі кез келген дүкен үшін мінсіз клиенттер. Өйткені іздегеннен кейін олар құшақ-құшақ үлкен пакеттерді көтеріп кассаға келді. Мен тауарларды сканерлеп жатқанда әлгі Пенниван сәл ыңғайсызданып сөйлеп кетті. 4 апта бойы мен сіздерді дұрыс түсінбеппін. Сөйтсем әлгі адамдар шынымен тонауға келген екен. Бірақ келесіде осындай жағдай болса, бізге жүгініңіз. Бүгін көп сатып алдыңыздар, кішкене сыйлық берейін деп мен шыға бер жаққа беттедім. Жаңа ғана Ленчуню сөредегі барлық темекіні сыпырып кеткен есіме түсті. Қалай болғанда да жүйе тауарлардың бір бөлігін сыйлық ретінде беруге рұқсат етеді. Сондықтан темекі болсын деп шештім. Ленчунюге жақындай бергенде ол енді ғана оянып, мені көріп шошып айқайлап жіберді. Қорқынышты, жібер мені. Мен қателестім. Енді ешқашан батылым бармайды. Жарайды. Тез кеттіңдер. Ісіме кедергі келтірмеңдер. Менің сөзімді естіген Ленчуню делеп атып тұрып, басқаларын оятты да бәрі қаша жөнелді. Мен артыма қарағанда әлгі үшеуі қорғаныс позициясын алып қойғанын байқадым. Мен қазір бірдеңе істеп жіберетініне қорқып тұрған секілді. Сыйлығыңыз ба? Қажет жоқ. Рахмет, қожайын. Біз қазір-ақ кетеміз. Мен сөзімді аяқтай алмай жатып, үшеуі осыны айтып, найзағайдай зып беріп қаша жөнелді. Мен олардың артынан аң-таң болып қарап қалдым. Бүгін ғана ірі клиент ретінде тартқан осы үшеуі енді менің дүкенімнің шынымен күмәнді орын алып ойлап қалған сияқты. Бәлкім бұл олардың соңғы саудасы болған шығар. Бірақ бақытымызға қарай осы 3 пай клиенттің арқасында менің шағын дүкенім тағы да қомақты табыс тапты. Ал дүкеннің жүйелері мен қорғаныс күмбездері орта деңгейге дейін жаңартылды. Енді апат болса тіпті арыстандардың патшасы да ішке оңай кіре алмас еді. Оның үстіне жүйе маған қорғаныс күмбезі деген қабілетті де берді. Егер сырттан бірнәрсе шабуыл жасасам, денемнің айналасында жарық тосқауылы пайда болып, бәрін кері қайтарады. Мұның бәрі менің жұмысым. Айтпақшы, біздің кеңейту қызметі де бар. Мұндай жаңарту керек пе білмеймін. Тағы қандай кеңейту? Менің шағын дүкенімде өз жерімде тұр ғой. Тауарым көп болғанмен дүкен бәрібір кішкентай әрі тарлау. Мен сізге бірден жөндеу жасап беруге көмектесе аламын. Бұл ішкі кеңейту болады. Ішкі кеңейту ме? Алғашында Любизен сөзіндеріне онша мән бермедім. Бірақ келесі күні бірінші апатқа түсіп көргенде қаттан қалдым. Бұл әлі де менің баяғы кішкентай дүкенім бе? Демалыстан кейінгі алғашқы аптадан-ақ зомби апокалипсі басталып деп ешқашан ойламаппын. Демалыстан кейінгі алғашқы апаттада зомби апокалипсис басталды. Ал менің жеке дүкенім ерекше жұлдызаралық ұйым тартып алды. Соның кесірінен мен ақыр заманның өзіне жұмыс тоқтатпайтын бейшара дүкен есінен алдым. Бірақ бақытыма қарай ашылғаннан кейін көп ұзамай 3 ірі клиент келіп қомақты сауда жасады. Оның арқасында мен дүкенімді жаңарта алдым. Алдымдағы мүлде өзгеріп кеткен дүкенге қарап тіпті сөз таба алмадым. Шынын айтсам, мұны енді жай ғана дүкен деп айтуға келмейді. Бұл нағыз супермаркет. Құрметті иесі, қайта жаңарту мен модернизация көңілден шықты ма? Көңілден шықты, ризамын, өте ризамын. Бірақ бұл тым үлкен екен. Жалғыз өзім басқара алмай қалама деп қорқамын. Бұған алаңдамаңыз. Супермаркетте 8 AI көмекшіңіз құрастырылған. Қажет болса бірден көмекке келеді. Мен жақсы көресің бе? Жақсы көремін. Сен мен жақсы көресің бе? Жақсы көремін. Осындай ұғымды жаңарту мені бірден қатты қуантты. Мен асығыс көп мөлшерде жарнамалық парақшаларды дайындап, кешкі сағат 5-тен кейін ауылдың барлық көшелері мен бұрыштарына іліп шықтым. Түскендей-ақ келесі күні таңғы сағат 7-де супермаркеттің алдында адамдар жиналып қалды. Бұл жолы тіпті көрші ауылдан да келген адамдар бар. Өтінеміз, сабыр сақтаңыздар. Біздің супермаркет бүгін ауқымды жаңарту аяқтады. Енді зомби сүйектерін алтын мен асыл тастарды айырбастауға болады. Менің сөзімді естіген соң адамдар ішке кіре бастады. Бірақ біртүрлісі күні бойы табысым сарған артты. Не болды екен? Әлде енді бәрі сәттілермен тіске басар жасағаннан көрі басқа нәрсені таңдай ма? Бұл сұрақ мені білімнен тыс. Маған аздап уақыт беріңіз, оқып алайын. Мүмкін сонда түсіне аламын. Кет. Кенет кіре берсін маңдайшаға қарап бәрін түсіндім. Күнде супермаркетімізге жаңа маңдайша орнатқан едім. Күтпегендерін келесі күні-ақ ісіміз шынымен алға басты. Таңертең супермаркеттің алдына көп адам жиналды. Мен таңданып, расымен жаңа маңдайша сонша сатып алушыны тартты ма? Сол кезде Любудей маған бәрін түсіндіріп берді. Жетіп соңғы күндері жүріктің бәрі зомбилермен күресіп әлек болғандықтан келе алмаған екен. Зомби апокалипсис басталғаннан алғашқы айда тірі қалған адамдар жаңа өмірге үйрене бастапты. Ал біздің супермаркет пайда болғанға зомби кристалы мен алтын айырбасқа арналған
негізгі валюта айналып, адамдарды зомбилерді алуға ынталандырған. Осылайша бір-ақ сәтте Оза мен аңшының ара қатынасы өзгеріп, ол апокалипсис жағдайын аман қалуға деген үмітті адамдардың жүрегіне қайта ұялатты. Әрине, менің супермаркеттің жетістігіне қызығушылықпен қарағандар да бар. Бірдеңе ұрламақ болғандарды супермаркет роботтар ұстап алып, жазалап, сыртқа лақтырып тастайтын. Соған қарамастан күн сайын менің супермаркетімнен бірдеңе алып кетпек болатын қырсықтар табылып жатты. Алайда әр жолы олар есіктен шыға алмай шыдап-ақ электр зарядымен тоқтатылатын. Бұрын ата-анам қалдырып кеткен дүкеннің арқасында байып кетемін деп ешқашан ойламаппын. Ал апокалипсистен кейін бұл шындыққа айналды. Көп заман менің супермаркетімнің даңқы алысқа тарап, осы жерден 300 шақырым қашықтық оңтүстік Ювертері қалғандар базасына дейін жетті. Bir күні маған жөн костюм киген егде кісі келіп, олардың тірі қалғандар базасын қосымша тауарлармен қамтамасыз ету керек екенін ынтымақтастық ұсынды. Апокалипсистің жағдайын кез келген ресурстар өндіру мен өңдеу өте қиын екенін түсіндім. Сондықтан тауарларды оларға нарықтық бағасынан 60%-мен тұрақты жеткізіп тұруға келістім. Зомбилер жан-жаққа кезіп жүрген әлемде менің супермаркетім біртіндеп осы аймақтың орталығына айналды. Адамдар оның айналасында берік ғимараттар сала бастады. Олардың кейбірі уақытша баспана болды, кейбір ғимараттар балаларға қажет өмірлік маңызды заттар жасалатын өндіріс орындарына айналды. Бұл құрылыстың пайда болуы балалардың қауіпсіз пана мен қамтамасыз етіп қана қоймай, менің супермаркетімнің одан әрі гүлденуіне ықпал етті. Мен апокалипсис бұл соңы емес, жаңа бастама екенін түсіндім.